Балғындар соңғы күні салынған мәдени ошақтарда аралап, қаланың көрікті жерлерімен танысты. Солардың арасында әсем де бар. Жасөспірім қыздың арманы IT маманы болу. 5-ші сынып оқушысы осындай демалыс орнында алғаш рет болып, бос уақытының қызықты да мазмұнды өтіп жатқанына қуанышты. Біз демалыс лагерінде көптеген ойындар ойнаймыз. Мысалы, қуаласпа, қатырмақ, тағы да сондай қызықты ойындар ойнаймыз. Димаш лагерінде біз өзіміздің апайымыз бізді қыдыртуға апарады. Қазір міне осы Ақтөбеге де қыдырып келіп жатырмыз. Біз бұл жерге ойнауға, ондай заттарға келген жоқпыз. Біз рухани азық алу үшін Ақтөбеге келдік. Қала әкімі Мавр Абдуллин жеткіншектердің көңіл күйін сұрап, лагердің тыныс тіршілігін бүгінгі ахуалын білді. Елдің ертеңі өздеріңдей балғындардың қолында деген шаһар басшысы балаларға оқуда озат болып, тәрбиелі болуға шақырды. Сіздердің қазір жастарыңызда тек шаршамай жақсы білім алу керек. Біліммен бірге тәрбиені жақсы жүргізсеңіздер, адам өзі мінез құлқын соған бейім деп, жақсы азамат болып өсетін болатын болсаңыздар, өмір жолдарыңыз ашық болады. Демалушылардың арасында республикалық аймақтық білім спорт сайыстарында жүлдегер атанғандар да бар. Өнерлі көрендер қала әкімі алдында Абай Құнанбаевтың шығармашылығынан үзінді оқып, жұртты сүйсінтті. Адам баласына ең алдымен үш қасиет керек екен. Ол ақыл, білім және де ғылым. Оқушылар қалаға келмес бұрын Темір, Мұғалжар аудандарындағы тарихи мәдени аймақтарды аралап танысқан. Қазір лагерде 25 бала тынығып жатыр. Осыған дейін 50 жасөспірім жазғы каникулының 15 күнін өткізген. Лагерь өте қызықты, ішін піспайды. Керемет дегендер жастар болады, сурет салудан жастар, байқаулар болады. Және де алдыңғы жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың титулын алу жарысы болды. Сол кезде мен басшылды алған болатын. Негізінде лагерь үш ауысымнан тұрады. Бірінші ауысым, екінші ауысым, үшінші ауысым. 15 күннен әрбір айдың өзіне бөлеміз. Яғни шілдеге, июньге, маусым айына, сосын мынау тамыз айына. Көбісі айтады, Димаш дегенде бір Қытайдың жаңағы ең бірінші қойған біздің Димаш қарты деп. Жоқ, олай емес. Димаш ар жағында игілік, әр қарта табуын тараптары көп. Кеңгеақ кентінде орналасқан Димаши лагері балаларды 2017 жылдан бері қабылдай бастады. Азамат Абылқайыр, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.